Құрметті студенттер, өткен сабақтарда биологиялық жүйелердің тіршілік қызметінде маңызды рөл атқаратын гетерофункционалдық және гетероциклдық қосылыстармен таныстықты бастаған болатынбыз. Енді осы биологиялық маңызды гетероциклдық қосылыстар тақырыбын әрі қарай жалғастыра отырып, биологиялық белсенді қосылыстарға тоқталатын боламыз. Осыған байланысты бүгінгі ұсынылатын лекцияның тақырыбы биологиялық белсенді қосылыстар, алкалоидтар және антибиотиктер деп аталады. Аталған лекция биотехнология мамандығы бойынша оқитын студенттер үшін жүргізілетін органикалық және биоорганикалық химия пәні бойынша дайындалған. Лекцияның авторы өнеркәсіптік экология және химия кафедрасының меңгерушісі, химия ғылымдарының кандидаты Кокжалова Биби Мариям Закировна. Аталған лекция бойынша мынандай жоспар ұсынылады. Бірінші – алкалоидтар, екінші – антибиотиктер, үшінші – дербес дайындыққа арналған тапсырмалар, төртінші – ұсынылатын әдебиеттердің тізімі. Лекцияны бастамас бұрын ең алдымен өткен материалдарды есімізге түсірейік. Бірінші, гетероциклдық қосылыстар деген не? Оларға мынандай анықтама беруге болады. Құрамында бір немесе бірнеше гетероатомы болатын тұйық тізбекті органикалық қосылыстар гетероциклдық деп аталады. Табиғатта кең тараған гетероциклдарға 5 және 6 мүшелі құрамында оттегі, күкірт және азот атомдары болатын қосылыстар жатады. Екінші сұрақ, гетероциклдар қалай жіктеледі? Барлық гетероциклдар қанығу дәрежесіне байланысты, қаныққан, қанықпаған және ароматты болып жіктеледі. Қаныққан гетероциклдарға циклды қарапайым эфирлермен, иминдер, лактондар мен лактамдар, циклдық ангидриттер жатады. Қанықпаған гетероциклдар, мысалы 1,4-диоксен, пиролин, дигидропирол және пиразолин, дигидропиразол сияқты қосылыстар тұрақсыз болып келеді. Ароматты гетероциклдардың құрамында ароматтылық шарттарына жауап беретін гетероатомды қабысқан жүйе болады. Мұндай гетероциклдық қосылыстар табиғи физиологиялық белсенді заттардың және дәрілік қосылыстардың негізін құрайды. Мысалы, пиррол, фуран, тиофен, пиразол, имидазол, тиазол, пиридин, хинолин, пиримидин, пурин және тағы да басқалары. Олардың ішінде ароматты гетероциклдар тобына жататын пиррол, фуран, тиофен, 5 мүшелі гетероциклдар. Біреуі азотты, ол пиррол, екіншісі оттегілі, фуран, ал үшіншісі күкіртті, тиофен туындыларға жатады. Үшінші сұрақ, азотты табиғи қосылыстардың қандай маңызды өкілдерін білеміз? Азотты табиғи қосылыстардың маңызды тобын құрамында 4 пирол сақинасы болатын тетрапиролдық қосылыстар құрайды. Көптеген тетрапиролдық қосылыстарда тұрақты ароматты жүйеге жататын макроциклдық сақина парфин түзіледі. Пиролдық циклдардағы толық немесе жартылай алмасқан парфиндер парфириндер деп аталады. Парфириндердің мысалына қан гемоглобинінің құрамына енетін протопарфирин жатады. Парфириндер табиғатта металдармен қосылыс түзетін комплекстер түрінде кездеседі. Мысалы, жасыл өсімдіктерде жүретін фотосинтез процесіне қатысатын хлорофил, қанның құрамына енетін гемоглобинінің қарапайымдалған топшасы протогем және витамин B12.
оника, немесе цианка баламин. Конденсацияланған азотты гетероциклды қосылыстарға бензол мен пирол сақиналарынан тұратын бенспирол, немесе басқаша айтқанда индолды жатқызуға болады. Оның табиғатта кездесетін көптеген туындылары әр түрлі биологиялық белсенділік көрсетеді. Мысалы, триптофан және одан түзілетін триптамин. Төртінші сұрақ. Оттегілі табиғи қосылыстардың физиологиялық әсерлі туындылары қандай? Оттегілі гетероцикл, фуранның туындысы, фуран 2 альдегидтен, немесе фурфуролдан нитрофурфурол, ал одан бактерицидтік әсер жасайтын иминді туындылар алынады. Мысалы, көптеген адамдарға таныс фурацилин және фуразолидон. Бесінші сұрақ. Тиофен туындыларының қандай биологиялық маңызды өкілдері бар? Тиофен және оның туындылары қабынуға қарсы, антисептикалық және жергілікті жансыздандырғыш әсер жасайтын ихтиол майының құрамында болады. Тиофеннен түзілетін тетрагидротиофеннің туындысына биотин немесе витамин H жатады. Алтыншы, екі гетероатомды циклдардың қандай өкілдерін білеміз. Мысалы, имидазол, оның ерекшелігі сол, ол екі азот атомды, бес мүшелі гетероцикл және амфотерлік қосылыс. Имидазолдың көптеген туындылары табиғатта кездеседі және биологиялық маңызды болып есептеледі. Мысалы, гистидин және оның декарбоксилдену өнімі гистамин. Бенз имидазолға келетін болсақ, ол имидазол сақинасы бензолмен конденсацияланған гетероцикл. Көптеген табиғи заттардың, мысалы, B12 витаминінің, сол сияқты қан қысымын төмендететін дибазолдың құрамына енеді. Пиразол болса имидазолдың изомері. Оның негізінде көптеген маңызды дәрілік препараттар алынған. Мысалы, антипирин және амидопирин. Амидопириннің сульфа туындысы анальгин деп аталады. Жетінші сұрақ. Екі түрлі гетероатомды циклдардың жалпы сипаттамасы қандай? Оксазол және тиазол екі түрлі гетероатомды бес мүшелі гетероциклдардың өкілдері. Тиазолдық тұйық тізбек B1 витаминінің, тиаминнің және кокарбоксилаза ферментінің сол сияқты кейбір дәрілік заттардың, мысалы, норсульфазолдың құрамына енеді. Толық гидрленген тиазолдық цикл, тиазолидин, пенициллин антибиотиктерінің құрылымдық бөлігіне жатады. Сегізінші сұрақ. Үш гетероатомды, бес мүшелі гетероциклдардың ерекше тобын 1-2-3 оксодиазолдың туындылары ситнондар құрайды. Кейбір ситнондар медицинада психостимуляторлар ретінде пайдаланылады. Мысалы, ситноиминнің туындылары ситнофен және ситнокарп. Тоғызыншы. Пиридин тобына жататын азотты ароматталған гетероциклдар пиридин, хинолин, изохинолин және акридин. Пиридин түссіз сұйық, сумен және органикалық еріткіштермен жақсы араласады. Жағымсыз сипатты исі бар, өте улы. Пиридиннің гомологтары сәйкес келетін пиридин карбон қышқылдарына дейін оңай тотығады. Оның барысында пиридин тұйық тізбегі бұзылмайды. Олардың ішіндегі маңыздысына изомерлік метил пиридиндердің, яғни пикалиндердің тотығуы жатады. Мысалы, бета-пикалин, бета-пиридин қышқылына немесе никотин қышқылына айналады. Никотин қышқылы және оның амиді
никотинамид, ПП витаминының 2 формасы болып табылады. Никотин кышкылының диэтиламиды, кардиамин, орталық жүйке жүйесінің әсерлі стимуляторы болып есептеледі. Гамма-пикалиндердің тотығуы нәтижесінде изоникотин кышкылы деп аталатын гамма-пиридин-карбон кышкылдары пайда болады. Олар туберкулезға қарсы қолданылатын тубазит, немесе изониазит, және фтивазит препараттарын алу үшін қолданылады. Пиридин тотықсызданғанда пиперидин түзіледі. Ал пиперидин сақинасы анестетик промедолдың құрамында болады. Оныншы, хинолин ядрасы кейбір алкалоидтардың және дәрілік заттардың құрамына енеді. Мысалы, хинолиннің туындысы 8 гидроксихинолин, сульфаттар түрінде, яғни хинозол түрінде, антисептиктің ролін атқарады. 8 гидроксихинолиннің нитрленген туындысы 8 гидрокси, 5 нитрохинолин, немесе 5 НОК күшті бактерицидтік әсер жасайды. Изохинолин, хинолиннің изомері морфин және папаверин алкалоидтарының құрамына енеді. Акридин және оның туындыларына келетін болсақ, олар уытты заттар. Олардың кейбіреулері күшті бактерицидтік қасиеттер көрсетеді. Мысалы, залалсыздандыру үшін қолданылатын этакридин, немесе риванол. 11-ші, 2 атом азотты қосылыстарға жататындар пиридазин, пиримидин, пиразин. Олар диазиндер деп аталады. Пиримидиннің аса маңызды биологиялық туындылары нуклеин кышкылдарын құрайтын урацил, тимин және цитозин. Сол сияқты пиримидиннің туындыларына, мысалы, 2,4,6 тригидроксипиримидин, немесе барбитур кышкылы, малон кышкылының тұйықталған уреиді жатады. Барбитур кышкылының 5-5 диалмасқан туындылары барбитураттар, ұйықтатқыш және күйзеліске қарсы қолданылатын препарат. Тиамин витаминінің құрамында метилен тобы арқылы жалғасқан екі сақина пиримидиндік және тиазолдық сақиналар болады. Тиамин витамині тиамин мен дифосфор немесе пирофосфор кышқылының эфирі тиамин дифосфат болып есептелетін кокарбоксилаза коферментін түзу үшін қажет. 12-ші. Бициклдік қосылыстардың ішінде табиғатта жиі кездесетіндері пуриндік және птириндік қосылыстар. Пурин, пиримидин және имидазол ядраларының конденсациялануы нәтижесінде түзілген бициклді гетероциклдік қосылыс. Оның маңызды туындылары тіршілік қызметтерінде маңызды орын алатын гидрокси және аминді пуриндер, яғни 6 амина пурин немесе аденин және 2 амин 6 гидрокси пурин немесе гуанин. Аденин мен гуанинге азотты қышқылмен әсер ететін болса, сәйкес келген 6 гидрокси пурин немесе гипоксантин және 2,6 дигидроксипурин немесе ксантин түзіледі. 2,6,8 тригидроксипурин басқаша несеп кышқылы, ал несеп кышқылының тұздары ураттар деп аталады. Птиридин, пиримидин мен пиразин ядраларының конденсациялануы нәтижесінде пайда болатын бициклдық гетероцикл. Табиғатта кең тарағандары гидрокси және аминді птириндер. Мысалы, 2 амин, 6 метил, 4 оксоптиридин фоль кышқылының құрамына енеді. Ал 2-4 диоксоптиридин жанды ағзалардың өсу факторына жататын маңызды витамин
рибофлавиннің құрамында болады. Ал бүгінгі лекция осындай биологиялық белсенді гетероциклдық қосылыстар тобына жататын алкалоидтарға және антибиотиктерге арналған. Біріншіден, алкалоидтарға қандай анықтама беруге болады? Олардың химиялық және биологиялық тұрғыдан үндесетін анықтамасына келетін болсақ, алкалоидтар дегеніміз айқын физиологиялық әсер жасайтын, құрамы бойынша гетероциклдық, азотты, өсімдік текті негіздерге жататын қосылыстар. Алкалоидтар негізінде түссіз, дәмі ащы, суда ерімейтін, бірақ эфир, хлороформ және бензол сияқты органикалық еріткіштерде жақсы еритін кристалданған заттар. Қарама-қарсы, олардың тұздары суда жақсы еріп, органикалық еріткіштерде мүлдем ерімейді. Алкалоидтар өздерінің құрамы бойынша үшіншілік аминдерге жатады. Және өсімдіктерде лимон, алма, қымыздық, янтарь және тағы да басқа органикалық қышқылдардың тұздары түрінде кездеседі. Оларды бөліп алу, тазарту және құрылысын анықтау өте күрделі іс. Сол себепті бұл үшін органикалық химияның қазіргі заманғы жаңартылған әдістері қолданылады. Қазіргі кезде олардың 5000-нан артық түрі бар. Олардың көбісі оптикалық белсенділік көрсететін заттар. Көбінесе алкалоидтардың құрылымдық негізін белгілі бір гетероцикл құрайды. Бұл жағдай оларды химиялық жіктегенде қолданылады. Бұрынғы кездерде ботаникалық белгілер бойынша, яғни алкалоидтар бөлініп алынатын өсімдіктер тобына байланысты жіктеу жиі қолданылған. Мысалы, апиин алкалоидтары, тағы да басқалар. Осыдан алкалоидтардың екі жіктелу әдісін атауға болады. Бірінші, қосылыстың негізін құрайтын гетероциклмен сипатталатын химиялық жіктелу. Екінші, алкалоидтар алынатын өсімдіктер тобына байланысты болатын ботаникалық жіктеу. Бүгінгі лекцияда алкалоидтардың кейбір өкілдері ғана қарастырылатын болады, және олар шартты түрде мынандай топтарға бөлінеді. Бірінші топ – пиридин, пипиридин және пиролидиннің туындылары – гигрин, никотин, каниин және анабазин, сол сияқты лобелин. Екінші – тропанның туындылары – атропин, кокаин. Үшінші – пуриндік алкалоидтар – кофеин, теофилин, теобрамин. Төртінші – индол мен имидазолдың туындылары – резерпин, стрихнин, пилокарпин. Бесінші – хинолин мен изохинолинның туындылары – хинин және папаверин. Пиридин, пипиридин және пиролидиннің туындыларын химиялық құрамы мен биологиялық қызметі бойынша сипаттайтын болсақ, олардың өкілдеріне мынандай сипаттама беруге болады. Бірінші, гигрин – гидрленген пиролдың немесе пиролидиннің туындысы. Қарапайым алкалоидтардың біріне жатады. Физиологиялық қабілеті бойынша жалпы ынталандырушы қасиет көрсетеді. Екінші, никотин – улы алкалоид. Темекі жапырақтарындағы мөлшері 8%-ға дейін жетеді. Құрама бойынша өзара байланысқан пиридин және пиролидин сақиналарынан тұрады. Вегетативтік жүйке жүйесіне әсер етеді, қан тамырларын қысады. Никотиннің қатаң жағдайда алынған тотығу өнімінің біріне никотин қышқылы жатады. Үшінші, каниин және анабазин. Құрамында пиперидин ядрасы болатын,
өте улы алкалоидтар. Мысалы, каниин қозғалу және сезу жүйкелерінің сезімталдығын мүлдем жояды. Төртінші, лабелин және лабелин тектес алкалоидтар. Медицинада тыныс алуды ынталандыратын гидрохлоридтер түрінде қолданылады. Гигрин өзінің құрылымдық формуласы бойынша қаныққан азотты гетероциклдік қосылыстың туындысына жатады. Құрамында карбонил функционалдық тобы болады. Никотинге келетін болсақ, оның құрамындағы метилденген қаныққан азотты гетероциклдық молекула бензол сақинасымен байланысқан. Және никотиннің тотығуы нәтижесінде никотин қышқылы түзіледі. Каниин мен анабазиннің құрамында пиперидин ядрасы болады. Лабелин тектес алкалоидтар химиялық құрамы бойынша қаныққан азотты 6 мүшелі гетероциклдік қосылыстардың туындысы болып табылады. Тропан пиролидин және пиперидин сақиналарынан тұратын конденсацияланған бициклдық қосылыс. Тропанның туындыларына медицинада қолданылатын бағалы заттар атропин және кокаин жатады. Атропин өте уыттылығына қарамастан көздің қарашығын үлкейту қабілетіне байланысты көз практикасында қолданылады. Кокаин негіздік алкалоид, ең алғашқы белгілі болған жергілікті жансыздандырғыш және наркотикалық заттардың бірі. Кокаинның наркотикалық әсер көрсетпейтін синтетикалық аналогтары параамин бензой қышқылдарының туындыларына жатады. Тропанның құрамындағы пиролидин және пиперидин сақиналарының конденсацияланған түрі ерекшеленіп көрсетілген. Оның тұрақтылығы жоғары конформациялық формасына төңкерілген қайық тәріздес түрі жатады. Тропанның туындыларына жататын атропин мен кокаин құрылымдық сипаттамалары бойынша ұқсас болып келеді. Бірақ құрамдарындағы функционалдық топтарға байланысты өзгешеліктері бар. Пурин қатарының алкалоидтарына азот бойынша метилденген ксантиннің туындыларын жатқызуға болады. Бірінші кофеин немесе 1, 3, 7, 3 метил ксантин. Екінші теофилин немесе 1, 3 диметил ксантин. Үшінші теобрамин немесе 3, 7 диметил ксантин. Олардың табиғи көздеріне шайдың жапырақтары, кофенің дәндері және какаоның бұршақтары жатады. Жалпы физиологиялық қызметтеріне келетін болсақ, кофеин орталық жүйке жүйесін қоздыратын және жүректің қызметін ынталандыратын әсерлі зат. Теофилин мен теобраминнің жалпы ынталандырғыш қабілеттері төмендеу, бірақ күшті зәр айдағыш қасиет көрсететін диуретиктерге жатады.
Индол сақинасы көптеген алкалоидтардың құрамына енеді. Олардың мысалына резерпин және стрихнин жатады. Резерпин нақты гипотензивтік, яғни қан қысымын төмендететін қабілеті болғандықтан, медицинада кеңінен қолданылады. Стрихнин өте улы зат. Аз мөлшерінің өзінде де қоздырғыш қасиет көрсетеді. Сондықтан медицинада сергіткіш ретінде қолданылады. Имидазол сақиналы алкалоидтардың сирек кездесетін мысалына пилокарпин жатады. Ол медицинада көз дерттерін емдеу үшін қолданылады. Резерпин мен стрихнин индолдың туындылары. Химиялық құрамдары бойынша күрделі болып келген қосылыстар. Бірақ медицинада кеңінен қолданылатын маңызды препараттар. Пилокарпин, имидазолдың туындысы. Медициналық көз практикасында кеңінен пайдаланылатын дәрілік зат. Хинолин қатарының алкалоидтарына хин ағашының сабағында болатын хинин жатады. Хининнің құрамына екі гетероциклдық жүйе енеді. Хинолин және хи-нуклеидин жүйелері. Хинин осы уақытқа дейін безгекке қарсы қолданылатын тиімді заттардың бірі болып есептеледі. Хинолин мен изохинолиннің сақиналары апиин алкалоидтарының құрамына енеді. Олардың ішіндегі негізгісі морфин. Оның ауырсынуды жою қабілеті өте күшті, бірақ наркоманияға әкелуі мүмкін. Морфиннің диацетальдық туындысы героин, шетелдерде жиі қолданылатын наркотик. Изохинолин қатарының апиннан бөлінген алкалоидына, сіңірдің тартылуына қарсы қолданылатын папаверин жатады. Хинин, хинолин және хинуклеидин гетероциклдық жүйелерінен тұрады. Апиинді алкалоидтардың өкілдеріне жататын морфин және героин жиі кездесетін және қолданылатын наркотиктер. Химиялық құрамдары өте ұқсас. Героин морфиннің туындысы болғандықтан функционалдық топтары бойынша айырмашылықтары болады. Екінші сұрақ антибиотиктерге келетін болсақ, оларға мынандай анықтама беруге болады. Микроорганизмдер түзетін, бірақ басқа микроорганизмдердің түзілуіне кедергі жасайтын заттар антибиотиктер деп аталады. Антибиотиктердің ашылуы көктің микробқа қарсы белсенділігін бақылаған ағылшын ғалымдары Флеминг пен осы көктен пенициллиннің натрилі тұзын бөліп алған флоридің аттарымен тығыз байланысты. Осыдан 2 жыл уақыт өткенде бұрынғы кеңестер одағында бірінші рет отандық пенициллин алынды. Қазіргі уақытта белгілі болған 2000-нан астам антибиотиктердің ішінде бар жоғы 3% ғана медицинада қолданыс тапты. Антибиотиктерді жіктейтін болсақ, оларды химиялық құрамы бойынша әртүрлі кластарға бөлуге болады. Бірақ олардың көбісі
гетероциклды құрылымды күрделі қосылыстарға жатады. Антибиотиктердің синтезі өте қиын. Сол себепті олар өнеркәсіптік көлемде микробиологиялық әдіспен алынады. Сол сияқты антибиотиктердің жартылай синтетикалық түрлерін алу амалы кең тараған. Бұл әдіс микроорганизмдердің белгілі штаммалары өндіретін сұйықтан бөлінетін қосылыстардың химиялық модификациясына негізделген. Антибиотиктердің қысқаша сипаттамасы мынандай болып келеді. Бірінші, антибиотиктер микроорганизмдерден синтезделетін, бірақ басқа микроорганизмдердің дамуына кедергі жасайтын заттар. Екінші, антибиотиктер химиялық құрылыстары бойынша органикалық қосылыстардың әртүрлі кластарына жатады. Көбісі күрделі гетероқұрылымды болып келеді. Үшінші, антибиотиктердің негізгі түрлері пенициллиндер, цефалоспориндер, стрептомицин, грамицидин, және инсулин, левомицетин, тетрациклиндер, антибиотиктер, нуклеозидтер. Антибиотиктердің өкілдеріне жеке-жеке тоқталатын болсақ, мынандай жалпы сипаттама беріледі. Бірінші, табиғи және жартылай синтетикалық пенициллиндер дегеніміз 6 амин пенициллан қышқылының әр түрлі қышқылдардың радикалдары мен N-ацилденген туындылары. Ацил тобындағы радикалдың табиғаты пенициллиннің атында есепке алынады. Мысалы, радикал C6, H5, CH2 болса, бенз пенициллин. Ал C6, H5, O, CH2 болса, феноксі метил пенициллин деп аталады. Ал 6 амин пенициллан қышқылын дипептид түрінде қарастыруға болады. Пенициллиндердің күрделі құрылысы негізінен бұрын табиғи қосылыстарда кездеспеген төрт мүшелі бета-лактамдық сақинаның болуымен түсіндіріледі. Оның лабильділігі өте жоғары. Жұмсақ жағдайларда оңай гидролизденіп, биологиялық белсенділігін жоғалтады. Табиғи пенициллиндер талғампаз, ал жартылай синтетикалық пенициллиндер микробқа қарсы кең аумақты әсер көрсетеді. Пенициллиндердің негізін 5 мүшелі тиазолидин және 4 мүшелі бета-лактамдық 2 гетероциклдық сақинадан тұратын пенициллан қышқылы құрайды. Ал барлық пенициллиндер химиялық құрамы бойынша 6 амин пенициллан қышқылының ацил деген туындылары болып есептеледі. Цефалоспориндер 6 мүшелі жартылай гидрленген 1-3 тиазиндік А тобы және 4 мүшелі бета-лактамдық Б тобы гетероциклдық конденсацияланған сақиналардан тұратын цефалоспоран қышқылынан құралады. Цефалоспориндер тобының антибиотиктері 7 амино цефалоспоран қышқылының туындылары. Цефалоспориндер құрылысы бойынша пенициллиндерге жуық. Олардың құрамында да бета-лактамдық сақина болады. Олардың негізін цефалоспоран қышқылы құрайды. Ал цефалоспоринді антибиотиктер 7 амино цефалоспоран қышқылының туындыларына
жатады. Антибиотиктердің құрылысы мен қасиеттері бойынша жүргізілген зерттеулердің нәтижесінде олардың жаңа кластары ашылуда. Қазіргі кезде антибиотиктердің тек қана медицинада ғана емес, сол сияқты халық шаруашылығының басқа салаларында да қолданылатындығы белгілі болды. Антибиотиктер химиялық құрылысы бойынша тек гетероциклдар тобына ғана емес, сол сияқты басқа да органикалық қосылыстарға жатуы мүмкін. Мысалы, бірінші стрептомицин, аминогликозид. Екінші грамицидин және инсулин, олар белоктар. Үшінші левомицетин, немесе хлормицетин, аминодиолдың туындысы. Левомицетин құрылысы бойынша қарапайым келген және толық синтетикалық жолмен алынатын антибиотиктердің бірі болып есептеледі. Тетрациклиндердің өзіндік ерекшеліктері бар. Олардың микробтарға қарсы жасайтын әсері өте көлемді. Оларды тіпті вирусқа қарсы да қолдануға болады. Тетрациклин құрылысы күрделірек, жартылай гидрленген нафтоценнің туындысы. 4-6 мүшелі карбоциклдерден сызықтық конденсацияланған қосылыс. Биомицин тетрациклиндердің қарапайым мысалы. Оны микроорганизмдер туындататын дерттер пенициллин мен стрептомицинге төзімді болған жағдайда пайдалануға болады. Антибиотиктердің дербес тобын антибиотиктер, нуклеозидтер құрайды. Олар антибиотикалық белсенділік көрсететіндіктен, кейінгі уақыттарда қатерлі түзілімдерді емдеу үшін кеңінен қолданылып жүр. Өсімдік және жануар ұлпаларынан, сол сияқты микроорганизмдерден алынған мұндай нуклеозидтердің қазіргі кезде ондаған түрі белгілі. Антибиотик нуклеозидтердің қарапайым нуклеозидтермен салыстырғандағы құрылысы бойынша ерекшелігі, олардың көмірсулы бөлігіне немесе гетероциклдық негізіне байланысты болады. Олар құрылысындағы аздаған өзгешеліктермен ғана ерекшеленуі мүмкін, сыра соның өзі олардың антиметаболиттік қабілет көрсетуіне мүмкіндік береді. Пиримидин қатарының антибиотиктері цитидинге, ал пурин қатарының антибиотиктері аденозинге ұқсас болып келеді. Мысалы, антибиотик кардицепиннің аденозиннен айырмашылығы оның құрамындағы көмірсулы қалдықта. 3OH тобы болмайды. Рибоза мен дезоксирибозаның нуклеин қышқылдарының құрылысындағы алатын маңызды орны табиғи модельдерді молекулалық модификациялау арқылы дәрілік препараттар алуға мүмкіндік жасады. Синтетикалық дәрілер алу үшін қалыпты аденин нуклеозидтеріндегі Д-рибоза мен Д-дезоксирибоза, Д-рибозаның эпимері Д-арабинозамен алмастырылды. Аденин арабиназиді
вирусқа қарсы күшті белсенділік көрсетеді. Ал құрылысы бойынша табиғи нуклеозидтерге ұқсас. Бірақ С2 атомы бойынша аздаған айырмашылығы бар. Осы өзгешеліктің өзі оның ДНК синтезінің ингибиторы болуы үшін жеткілікті болып есептеледі. Бүгінгі лекция бойынша мынандай оқулықтар ұсынылады. Бірінші – Тюкавкина, Бауков, биоорганическая химия, медицина баспасында шыққан 1985-85 жылға. Екінші – тағда Тюкавкина және Бауков ұсынатын практикум по биоорганической химии 85 жылға. Үшінші оқулық Шайхуддинов, Төреханов, Шәріпханов, органикалық химия, Алматы, білім баспасы, 1999 жыл. Төртінші, Патсаев, биоорганикалық химия, Алматы, 2004 жылға. Бесінші оқулық Патсаев және Дәуренбеков, биоорганикалық химияның тәжірибелі зертханалық сабақтарына қолданба, Шымкент, 2006 жыл. Осы оқулықтарды пайдаланып, лекцияға, сабаққа, дайындалуға болады. Сонымен қатар, студенттердің дербес жұмыстарының жоспары бойынша, мынандай жаттығулар мен тапсырмалар орындалуы керек. Бірінші, алкалоидтардың анықтамасы және жіктелуі. Екінші, пиридин, пипиридин және пиролидин туындыларының сипаттамасы. Үшінші, тропан туындыларының сипаттамасы. Төртінші, пуриндік алкалоидтардың сипаттамасы. Бесінші, индол мен имидазол туындыларының жалпы сипаттамасы. Алтыншы, хинолин мен изохинолин туындыларының жалпы сипаттамасы. Жетінші, антибиотиктердің анықтамасы және жалпы сипаттамасы. Сегізінші, пенициллиндер. Тоғызыншы, цефалоспориндер. Оныншы, стрептомицин. Онбірінші, грамицидин және инсулин. Он екінші, левомицетин және тетрациклиндер. Онышыншы, антибиотиктер, нуклеозидтер. Лекция осымен аяқталды. Рахмет тыңдағандарыңызға.